Күн яхшы болсын, баалы караушылар. Эфирде Карашай Шеркештеле радиокомпаниядың Ногай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Соң хабарларды береміз. Карашай Шеркеш Республикадың башысы Рашид Темрезов мәлет проектлерді таралту бойынша ейін озғарды. Карашай Шеркеш Республикадан Украинада аскерді операцияға қатнасатан аскершілерге 20 тонна суи берілді. Адыл-Халық ауының мектебі капиталық ремонттан соң ашылды. Өсудің белгісі деп аталған 3 яң кабинетке балалар кірділер. Карашай Шеркеш Республикадың башысы Рашид Темрезов мәлет проектлерді таралту бойынша ейін озғарды. Ерлі правительствадың етекшісі Мурат Аргунов, ем министерствалардың башылары федералық программаларды яшауға ендіру бойынша әлі рақында білдірділер. Айтпа, тамыз айының біріне дейін, белгіленген социалық объектілер қолануға берілген, қалғанлары сөйлесілген заманға бітек. Республикадың башысының айтуынша, бажарлатан ісілердің сапатлығын дайым да тергемеге тиісті. Ерлі администрациялармен, ем яшаушылармен байланыс тұтып әрекеттемеге керек. Карашай Шеркеш Республикадан Украинада аскер операциясында қатнасатан аскершілерге 20 тонна суи берілді. Бұл ел гуманитарлық ярдамды 34-ші мотострелковый бригада еткереклер. Айтпа, Карашай Шеркеш Республика, ЛНР, МДНР республикалардың яшаушыларына ембізім аскершілерге азық тамақ, емек, түрлі дарманлар яқтан гуманитарлық ярдамды 42-ші кере етеді. Саулай ара бізім юрттан 550 тонна гуманитарлық демеу жіберілген. Тек түні өнлерді Единая Россиядың қоласуыман әскершілерге юннен елі киімлер ұзатылған. Этот груз сформирован по инициативе и поддержке сенатора от Карачаево-Черкесской Республики Крыма Казанокова и его коллеги Виктора Бондаря. Бұйыл ярдамды Карашай Шеркеш Республикадан сенатор Крым Казаноков ем Виктор Бондардың ой тоқтасыман еткерледі. Әлбетті, бұл көмек біз маскершілерге бек керек зат. По поручению члена Высшего Совета Единая Россия, главы Карачаево-Черкесской Республики Рашида Борисовича Темрезова. При такой поддержке, которую сегодня оказывают и жители республики, и меценаты, и наши депутаты, и партийный актив, и предприятия республики, да, я скажу, что это колоссальный вклад в ту победу, которую мы сегодня все ждем от наших вооруженных сил. В целом, ту помощь, которую сегодня оказывает не только Карачаево-Черкесия, но и каждый регион страны, это... Конечно, очень важный такой момент для выполнения тех задач, которые сегодня стоят перед нашими вооруженными силами на территории Донбасса и Украины. Адыл-Халық ауылының орта мектебінің есіклері оқушылар үшін капиталық ремонттан соң ашылдылар. Мектепке Республикадың білім беру министерствасының башысы Инна Кравченко қонаққа келді. Толы хабар бізім алдыда репортажда. Бұл Адыл-Халық ауылының орта мектебі ашылғанлы 50 ел толады. Соның үшін 50 елда бір кере етілген капиталық ремонт ең басты балаларға да, оқытушыларға да, ата-аналарға да ең икон сауға. Бір елдің ішінде бек икон құлық етілген. Онда көп адамдар қатынасқанлар. Солардың арасында ата-аналар комитетінің басшысы Әлібек Байдаров. Мына күнде жүрегімді біраз қытықтап тұрады жүрегім. Бек сүйініш. Бек игі күн, қайды көп құлықлар етілген, қайты айтаймен сізге. Ардайымда кішкей ясияуқы балаларымызға, сабилерімізге, мұнады ярық школ етілгеніне, ярық класслар, точка роста деп класслар еттіргеміз, сордың құлықшыларды қарап, ару етсін деп, сау олсынар, орда бек ару еттен еділер. Еткен класслар бек ярық болған, яңғы парталар, Яңғы айтқанымдай салой затта яңғы зат, яңғы школ депті айтпай ойлақ. Бек белгілігім келеді көп адамдарды, көп адамдар ярдамдасқанлар. Сонан себеп бірінші директор школ имам басында бірге қол көткеміз, бірге қарастырып, нетіп. Екінші строителер бек памат еткенлер коллектив педагогический школдың айтпай-тайменті. Көп-көп адам. Мен өзім білеу осылар көп адамдар аграрно-технологический колледжді құл көтемен. Сонда бек сауыл айтқым келеді рукаводителімге,
Азамат Имраимович Матакаевке. Волонтерлармен келіп, мында салай ары мүлікті, 260 наименование мүлікті жимаға ярдамластылар. Бек сауыл деп айтаман, со өзім организациям болсаңда нетпеңіз, просто қылға ару етілген. Енді айтқым келеді мені, педагогический состав, технический состав, көп келіп қылға өттілер. Мында бізде ауылда, өзіңіз білесіз, январдан выборлар болды, а депутатский состав. Сон арасында көп депутатларымыз, кінеріміз келіп, мында қолыман есімен ер жайып дедіп, бүйтіп, ядам салдылар. Сол қаварым айтқандай балаларға да салайына да бек қуанаман. Ереклері ашық балаларын көресін, көтірі арзатты қарап, тергеп, қарап үрелер. Учителерге де сау осынар, яллах. Елары ашық болсын салайында. Сол бізім ата-бабаларымыздан келген игі школымыз соманы яңғырып, салой халқымызға насып әкенде деп айтқанды елайсын, яллах. Балаларды ем оқытушылар коллективін құтлама Қарашай Шіркеш Республикадың білім беру министерствасының басшысы Инна Кравченко келген. Өзінің сөзінде ол мынадай яң кабинетлер ашылғаны қайды икон мәнеді бүгінгі заманда тұтатаны ақында айтты. 2024 жылға дейін республиканың бәрі мектептерінде де сосындай заманға келісілі меканлар ашылаяғын білдірді. Много поводов и событий у нас произошло с начала нового учебного года. Я хочу поздравить коллектив, хочу поздравить вас, дорогие ребята, с тем, что вы с 1 сентября вернулись в обновленную образовательную организацию, которая распахнула двери после капитального ремонта. И сегодня это совершенно другая школа, и сегодня мы вдохнули совершенно новый образ образования этой школы. Она будет наполнена новым содержанием, новой формой. Ваши педагоги прошли повышение квалификации, вы получили много новых учебников в рамках реализации данной программы по капитальному ремонту. У вас появились вот такие вот обновленные учебные аудитории, появился красивый актовый зал. Мы благодарим руководство нашей республики, руководство данного района за то, что, и, конечно, всех педагогов этой школы, за то, что мы вместе с вами сделали и пришли вот к такому замечательному результату. Ноғай районының башысы Мурат Хапиштов өз сөзінде Инна Кравченкоға айрым разылығын білдірді. Недесі ол ремонт бара тұрғанлай бірнеше кері өзі келіп, құлықтың баруын қарап, бұл іске икон ес берген. Сегодня мы, как уже было сказано, радуемся не только открытию нашей школы, которая, наверное, одна из пилотных, закончила капремонт, и мы успели 1 сентября, благодаря также большому влиянию Инны Владимировны, которая регулярно приезжала, проверяла, смотрела, как идут работы у нас. Но сегодня мы еще и присутствуем при открытии точки роста. Я хотел бы обратиться к нашим ребятам, которые здесь присутствуют. Сегодня настало то время, когда без высоких технологий, поверьте, дальнейшее развитие как нашего аула, нашей республики, нашей страны невозможно. В связи с этим руководство страны, руководство республики прикладывает все усилия для развития, изучения и дальнейшего достижения успехов в школах в сельской местности. Әділхалық ауылының мектебінде ақылы емзенді балалар көп. Олар түрлі сынауларда, олимпиадаларда қатнасып, бірінші орынларды аладылар. Юлдуз Дышекова етіклейтен «Ақ білек» деп аталған бию коллективі яңларды Ставрополь крайында өткен сынауларды ең үші болып шыққан. Бүгінде қызлар яңы сахнада биюлерін көрсеттілер. Соң қонақлар оқытушылармен, оқушылармен бірге өсудің белгісі деп аталған яңы кабинетлерге жол алдылар. Қызыл таспа кесілгеннен соң жиылғандар ярық, кең, саулай тиесілі алатлармен әжетсізденген кабинетлерге кірділер. Бүгінгі вақытта биология, химия, физика, информатика дерстерге бегі күн ес беріледі. Соның үшін бұл яңы кабинетлер балаларға, ем оқытушыларға бек керекті боладылар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашабуков, соң хабарлар.
Был балалар үшін шығатан Мәметекей журналы өзінің 20 йылық мерекесін белгілейік. Мәметекей журналы тек балалар үшін туыл, яс икондерге де икон демеу етеді, оны қызықсынып оқиыдылар икондерді кішкейлерді. Ол түрлі регионларда яшайтан ноғайларды біріктіреді. 42 айының 30-ында журналдың мерекелі байрамы озаяқ. Адабиат баспа амалының қайда иолы өткен ақында Мәметекей журналдың бас редакторы, Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы журналисті Асан Найманов қабырлайды. Бағалы оқушылар, Мәметекей журналымыздың бұйылғы 3-ші номері мерекелі шағына шығып тұры. Бұйыл журналымыздың 1-ші номері шыққалы 20 йыл толды. Журнал айлық сыйлы елді өткен. 20 елдің ішінде журналдың 79 номері шыққан. Мерекелі елді журналымызды иғындауға өз өлістерін кіргізген ясы икон адамдарымыздың атларын айтпаға сүйеміз. Олар со елларда КЧР халқ енінің парламентінің председателі болып ісілеген Жанибек Юнусович Суюнов, бүгінлерді КЧР правительствасының председателінің орынбасары, журналдың иғындаушысы ең бас редакторы КЧР халқ шайыры Әскербек Суюнович Киреев, еріндеген әтілі болсын, Әскербек Киреевтің янында бірге болып журналды яшауға ендірмеге икон қосымын еткен Ажмагомед Ережепович Катаганов болатылар. Ең алдыман, Мәметекейдің өз кабинеті тиісті техникасы болмаған себеплі журналымыздың бірінші номерлері сөйлегі Ноғай Дауысы Республикалық газетасының редакциясының негізінде әзірленгенлер. Сол істі яшауға ендіруге Ноғай Дауысы газетасының бас редакторы директоры Алтынай Юнусовна Атуова икон үлесін кіргізген ем журналға айырым кабинетті берген. Журнал ақында айтқанда біз әр номерді оқушыларға қызықлы етпеге шалысамыз. Редакциямыздың коллективі кішкей болса да, бұлықшылардың әр қайсысы да өз ісіне жауаплы қарайды. Әуелгі елларда редакцияда халқымыздың көплеген зегенлі ясы икон адамдары құлық еткендер. Айтпаға олар Ажмагомед Ережепович Катаганов, Зоя Асановна Куратукова, Рима Исмаиловна Утимисова болатылар. Бүгінлерде де тілімізді сақлауға қаратылған істі яс арқалар етімісілі бардыратылар. Бұлай да әр құлықшыдың атын разылықпан айтпағыз тиісілі. Олар Асия Темзеевна Киреева, Артур Маултович Зитляужев, Мария Хаджимуратовна Матакаева, Диана Олеговна Джибабова болатылар. Сөз үшін Асия Темзеевна Киреева журналдың редакциясында түзілген күннен алып құлдық етеді, ем үрденуіне икон үлесін кіргістеді. Озған елларда Мәметекей журналы Дагестан Республикасының Каспийск қаласында озған балалар МГС яуқасы милері, Пятигорск, Назрань қалаларында озған көлемлік білдіру амалларының форумларында қатынасқан. Журналды шығарғаннан басқа ақыллы, білімге ұмтылысылы яс яуқады ашықлауға, ем демеулеуге қаратылған балалық дауысы регионлар ара ер, тіл, мүлеттің байлығы, яратушылық конкурсларын, кітапханаларда ем мектеплерді сансыз оқушылармын елғысыларды озғарған. Сондай болып, футбол бойынша Мәметекейдің Кубагы үшін халқылар ара турнирлерді яшауға мінезілі ендірген. Мәметекей бүгінде Ноғай балаларын сүйіндіріп тұрады. Алдыда енді де сондай көп қызықлы істерді етпеген ниетленеміз. Біз бен Болат ағаның үшін разылықты білдіремін. Биылдың 30-42-інде Қарашай Шеркеш Республикасының Черкес қаласының үкіметтілік филармониясында Мәметекейдің өткен яратушылық елына бағысланып, естеліклі байрам амаламасы озаяқ. Оның қалабында ноғайлар яшайтан түрлі регионлардан ақыллы яратушылық пан ем Мәметекей журналымын тар байланыста яшайтан балаларды өрметлеу озғарылаяқ. Сондай болып, зегенлі яс ершілар өз ерларын ембиулерін сізге сауғалаяқлар. Сосы қуанышлы амаламаға бәріңізді де шақырамыз. Хош келіңіз. Сыйлы мерекеңмен бізім сүйген Мәметекей. Сөйле болса, рекламадың заманы. Мировые стандарты лечения катаракты в Пятигорске. Глазная клиника «Факт». Ведущие хирурги из крупнейших городов России. Передовое оборудование и высокотехнологичные хрусталики из Америки и Европы. Избавьтесь от катаракты за один день. Глазная клиника «Факт». Пятигорск. Телефон 8 800 790 89. 8 800 790 89.
Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-920. Всероссийская телевизионная и радиовещательная компания. Правительство Кузбасса и ГТРК «Кузбасс» представляют «Черное золото России». С 5 по 7 октября в городе Кемерово состоится медиафорум. В программе конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и экскурсии. Заявки принимаются до 30 сентября. Подробности на сайте 242.ру. В эфире Радио России, Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Вооруженные силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту – это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Сегодня наши военнослужащие выполняют важнейшие боевые задачи. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Контрактники – это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту – твой выбор. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования – опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъемки. Обращаться по номеру код 8-878-2-22-02-50. Беруімізді «Бізім қонақ» деген рубрика бардырады. Оның қатнасушысы Яс Әлім тарихшы Аштархан Ноғайларының егіті Рамиль Ишмухамбетов. Кенесті журналист Эмир Утевалиев язып алған. Мен өзім ноғайша сөйлемей таған едім. Неге десем, менің әйелімді құры орша сөйлей таған атаманам еділер. Атам өзімді татар деп санай таған еді. Анам қазақ деп санай таған еді. Ауыт қайып айтайым. Атайым мен тетейім, олар бұра сөйлеген туған тілде. Оларды тыңнап, татар тілде қазақ ноғай араласқан сондай тілді. Мен біраз айтайым аңлағанмын, туған тіл бар деп. Но не болса да, мен сөйлемей таған едім, құры орша сөйлей таған едім. 14 ясынан басылап, мен атайым маға бір айтайым, маға бұйрық етті, сен балам, біл ноғай тілді, үйрен деп. Онан соң мен аңладым,
үйренмей керек деп, арбір адемге өз туған тілді білмей керек деп. Сол зат үшін мен ноғай тілді үйрен басладым. Маға бірінші ноғай тілді кітап сауғайтып берді. Мен татар тілін берді Байтеректің байлығы Аминат Хасанның Курман Сейітовтың. Соны бұлай оқып, үйреніп, оннан да басқа кітаплар оқып, Аллаға шүкір үйреніп басландым. Әліге дейін мен үйрене жатырмын ноғай тілді. Не болса да, Аллаға шүкір, қайтып айтайым, о, көп затлар маға берді, оннан тек көп пайдалар бар. Егер, қайтып айтайым, әліге бұзым яслар сөйлемейділер, егер сол бек бағалы бұзым мұрасымызды еққа етсеміз, бізге икон көне болады. Сол зат үшін, қайтып айтайым, арбырымыздың борышы туған тілді білмеге, білмесеміз, үйренмеге, ем балаларымызды үйретпеге. Мысалға не зат айтпай сүйем, барша бұзым бұрынғы дестанларымыз, мысалға, Едеге деген дестан, қырқ ноғай батырлер дестан, сонда қайтып бұзым ата-бабалар, монғолылар қарсы қыпшақ-қоңлар шыққан, олар мандауласқан еділер созатларды бұлай ашық айтып аңдатады бұрынғы дестанларымыз. Құлман үлке қыпшағым, ер оланлар атлансын, болат көппен құрсасын, ол душман ян-яғын. Ем сөйтіп сол затларды оқып, көп затларды анама керек болады. Ол бұзым тарих болсын, бұзым қасиет болсын, бұзым менталитет болсын, бұзым әдетлер болсын, ол бұзым туған тіліміз ашқыш. Қазақтың мүлдет киімі, мысалға зат айтым келетін бұрынғы шепкен деген киім бар. Қай бұрылер ойлайдылар, бұрынғы тұғыл, яны қайып айтайым. Яңғы алған азат деп, басқа халқлардан алынған зат деп, ол дұрыс тұғыл. Сол киім шепкен оның тамырлары бұзым Құман Қыпшақ ата-бабалардан алынған зат ол. Бұзым Құман Қыпшақ, оршалап Половцы деген, яда Құманы деген ата-бабаларымыздың кейімі сондай болған, сондай кепте бірнеше әлімлер сүйтіп айтадылар. Мысалға, доктор искусствоведения Звездан Владимир Дыбо, мене әлігі Қавказ халқларының кейітаған Черкеска, ол бұрынғы түркілердің асыларын сондан Құманларын кейімі еді. Бұзым Ноғай халқымыздың генофондында болатаған көп ғаплы группылар көрсетеділер. Біз бұрынғы халқлардың, асылардың, сарматлардың, аланлардың тудықлары деп, мене Эр-1А деген ғаплы группы, ол мене сол асыларман байланысылы. Оннан да басқа J-1-2 деген ғаплы группы, олар мене Кавказ халқларман байланысылы, бізім генофондымызда бар. Оннан да басқа менің Айдуа деген ғаплы группысы бар, ол Балқан халқларман байланысылы бұрынғы Европадың яшаушыларыман байланысылы айтпау болады. Міне башкерлерде Айдуа деген сол менің ғаплы группыман қайдып айтайым табылған әдемлер, олар ноғай тамырлар бар екен, олар өзілерді айтадылар. Солай, онан да басқа Салтово-Маяцкая культура бар хазарларман байланысылы, палеогенетика дейін зат бар. Сонда олар әлімде қарағанлар, онда Эр-1А, Эр-1Б, басқалар ноғайларман бұлай көп байланысылар бар екен анлатады. Соға көре біз әлі әлімлердің сөзлеріне қарап, тергеулерге қарап айтпаға боламыз. Бізім тамырларымызда асылардың, ауылардың, печенеклердің, Қыпшақ құманлардың қаны бар, Алтын Ордадың түз варислары, тудықлары деп ноғайлар қанда айтпаға болады. Сөйтіп, қайтып айтайым, ондай затларды тергемеге, ондай затларды көтермеге ол бек қызықлы зат, бек керек зат. Махачкала қаласында киізімнің елуі деп аталған ноғай суретші Мархаба Шалиевадың көрсетпесі ашылды. Дағыстан Республикадан журналист Эмир Утивалиев жіберген сюжетті қараймыз.
Ногай суретші Мархаба Шалиевадың киізімнің елуі деген көрсетпеді, 40-тан артық суретлер көрсетілді. Суретші өз өнершілік құлықларында халықтың бұрынғысын, ұлы далаларын, шөлдің юрегін, янын, тынысын, мүлетіміздің әдемлерін, олардың яшауларын түрлі бояқларман бояп, көз алдымызға салған. Выставка икон сүйініш ногай халқа. Мархабадын Махачкаларда бірінші выставкасы. Мен есіме түсті. Бүгін Кумратовамын екеміз есіміз қалдық. 56 жыл артта шу Буйнакский орам, бұ орамда бұзданеде тул, басқа аяғында бір кішкей үйдің ішінде бірінші этажда Сыраждин өзінің бірінші выставкасын еткен еді. Сонда біз ертен бәрімізде бар ногайлар бардық. Выставка Волган. Я считаю, что это символично, что сегодня уже в другом зале, хотя в тот день, когда Мархаба свою выставку организовала, вот 56 лет назад прошла выставка Сыраждина Батырова. Сол. Үстінліклер, келді әдемлер, сүйіндік, бәрімізді, бір-бірімізді көріп, он Мархабадын ясаған сүретлерін қарап, нешеді көргімін, қарағанмын, юрегі бар, он біздің шөлдің тынысы, біздің шөлдің түслері, ясыл, сары, қызыл, мақлар шөлгі, оның шөлгі сүйімі, оның юрегі шөлмін бірге, сол. Шөл қайтып тынысалады, сөйтіп оның сүретлерді дышат одним воздухом со степью, солай. Үстіндігі үйкен босын, ноғайдың аты аталсын, аталыпты келеатыр Аллаға шүкір. Амалламада суретші Мархаба Шалиевадың оның қолында сұлып иған оқушыларының да киізден ясаған құлықлары орын таптылар. Айтпаға қысқа яқлы Сыраждин Батыров атлы саниат мектебінде оқытушы болып әрекетлейді. Оның оқушылары республикалық әмхалқылар ара конкурслардың ең үшілері. Очень интересная выставка, очень своевременная, потому что сейчас идет сильное объединение России. Әлігі заманда біз Россиядың халықлары бірлеспей керекпіз. Мұндай амаламалар арқалы біз бір екенімізді, дірек екенімізді көрсетеміз. Суретшідің құлықларына тешкеріп қарасаң, ол халықтың өзегінде орнасқан янын сезетаған бек белгіленеді. Бұл суретлерді тек халқын сүйгон адем ясама болады. Потомки, наши дети помнили, насколько многогранна наша культура, насколько неповторима наша Ногайская степь. И приятно, что здесь очень много людей, очень много шума, очень много жизни, энергии. Тут дети, люди пришли семьями. Это очень важно для всего ногайского народа и для Дагестана в целом, также и для России. Рабет Кукова, Эмир Утивалиев, соңғы хабарлар, Махачкала қаласынан. Балы қараушылар, сонымен бір дүлі бөлігі өз құлығын бітіреді. Мен де сізмен амалласамын. Алдыда болай күн әлі ақында қаларыңыз. Айының 19-ында Қарашай Шеркеш Республикада бұлытлы күн, Черкес қаласында ямғыр, кеше ауа 13 градус, күндіз 26. Ноғай районында күн аралас бұлытлы, кеше ауа 14 градус, күндіз 23-ке дейін елі болақ. Хороший, пей, не жалея рук.